Облыс орталығында шағын футболдан жауынгер интернационалист Батыржан Шалғынбаевты еске алуға арналған республикалық турнир өтті. Дәстүрге айналған теңбілдоп додасына еліміздің түкпір-түкпірінен 32 команда қатысып, өзара жеңімпазды анықтады. Биыл кеңес әскерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 33 жыл толып отыр. Таул аймақтағы қарулы қақтығыс талай боздақтың өмірін қиды. Солардың арасында Батыржан Шалғынбаев та бой көрсетіп, ерлікпен майдан шебінде қаза тапты. Шалғайда жүріп жауынгерлік мінезін жоғалтпаған ер есімі елдің есінде мәңгілікке сақталмақ. Батыр атындағы доп додасының дәстүрге айналып 26 мәрте ұйымдастырылып отырғаны осының айғағы. Биыл бұл турнир 26 рет өтіп тұр. Ауған соғысына қатысқан жауынгер ағаларымыздың үлкен осы еліміздің бейбітшілігіне қазіргі бала тәрбиесіне отан сүйгіштік тәрбиеге патриоттық сезімге қазіргі жалғасын тауып жатыр. Бүгінгі өтіп жатқан турнирге республикалық әр өңірлерінен келіп отыр қатысушылар. Барлықтарыңызға сәттілік тілегім келеді. Жеңіспен орлауыңызға оралғанын тілегім келеді. Барлықтарыңызға сәттілік. Тартысты турнирдің жүлде қоры 3 миллион теңгені құрады. Сайыс 2 күнге созылды. Жыл сайын аясы кеңейген доп додасына алыстан ат терлетіп келген командалар да болды. Жарыс жылдан астам уақыт дайындалдық осы жарысқа. Және де бұл біздің Алматы судың бірінші рет қой республикалық турнирларға қатысып тұрғаны. Жарыс өте жоғары деңгейде ашылды. Жарыс қорытындысы бойынша жүлделі 3-ші орынды Отбасы банк командасы жеңіп алса, 2-ші орынға Адам Арафат жайғасты. Ал турнир жеңімпазы болып асыл командасы танылды. Сондай-ақ сайыс соңында бірқатар ойыншылар түрлі номинациялармен марапатталды. Бейзат Аманов, Бауыржан Қожамыразов, Тархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.